ұлттық кейін бай тарихи мәдени мұра оны зерттеу әдет ғұрып салт дәстүріміздің тарихынан хабардар береді қазақ кейіндері өзге ұлттарға қарағанда ерекше қасиеттерге ие солардың ішінде сәукеле мен кимешектің тарихына үңіліп қарасақ ассалаумағалейкум құрметті көрермен эфирде құндылық он саусағынан өнер тамған қолөнер шебері гүлайм мәжитқызының айтуынша бұл ісмерлік қасиет оған анасынан дарыған әйел затының бүлдіршін кезінен еңкейген қарияға дейінгі кезеңдердегі бас киім үлгілерінің түр түрін тігіп ұлттық құндылықтарымызды сақтап қалуда өзінше үлесін қосуда қазақ аналары дәстүрге жол қоғамдық бірлестігіміздің мақсаты ұмытылып қалған дәстүрлерімізді жаңғыртып одан кейін ұлттық киімімізді мәртебесін көтеріп дәріптеп жүрсек нұр үстіне нұр болар еді деп ойлаймын енді қазақтар ұлттық кемге құрметпен қараған әсіресе бас кемге. бас кемді жерге тастамаған киіп жүрген бас киімін біреуге сыйламаған бағы тайып кетпесін деп а, сонымен бала туылғаннан бастап бас кемсіз болмаған оның а, үш жасқа дейін ит тақиясы болған мен онда ит тақия жасап мынандай жилеткасында тігіп алып келдім үш жасқа дейін баланың өз тақиясы болған қыз баланың бас киімі негізінде одан кейін бес жасар қызы қызға сырға тағар дейді қыздың сүндеті мынандай тақия жасап алып келдім одан кейін жеті жастан бастап үкілі тақия дейді үкілі тақия мынандай міне сары нұсқасы бар одан кейін қызыл нұсқасы бар ары қарай төбетай қарқара кепеш қыздың кепеші тағы да кете береді сосын бой жеткен соң үкілі бөрік дейді үкілі бөрік таққан одан кейін мынандай міне әскери бөрік жасап алып келдім жау шапқанда қыздар жай отырмаған олар да ел қорғаған мына сәукелені мен негізінде 16 жыл бұрын тіккемін өз туған қызыма ені сәукеле сіздер білесіздер ұзатылған қыздың бас киімі Мұнау менің сәукелем маған мұны анам тігіп берген сәукеле негізінде ұзатылған қыздың бас киімі болатын сәукеленің асыл тастары матасы Ө, қыздың мәртебесін статусын көрсеткен мәшһүр жүсіп көпейұлының еңбегінде сәукеле туралы да ақпарат кездеседі мысалы кенесарының ағасы саржан төре ә, сәукеленің құдалар жіберген сәукеленің бағасы 500 байтал болды екен сондықтан ә, қызының да қалынмалы малы жылқы болсын деп кескен екен тарихи деректерге қарағанда сәукелені бай ақсүйек әйелдер ғана киген алайда осынау кербездік сипат беретін сәукеле өткен ғасырлар бойы небір қилы кезеңдерді басынан кешірген бұл сәукеле сақ дәуірінен Бастау, бастау алған дейді яғни сақтардың кезінде де сәукеле киген екен жалпы сосы біздің ертіс баян өңірінде кезінде қимақтар мекен еткен қимақ мемлекеті болған одан қимақ тайпасы болған сол замандарда мысалы мынау ә, зерттеу жұмыстарын жүргізу барысында ақтоғай өңірінің маңынан ә, бас киім үлгісін тауып алған әйелдердің бірақ ол ә, ақсүйек әйелдердің киген бас киімі бокка деп аталады бірақ оның биіктігі 30 отыз сантиметрді құрайтын болса Ө, боққа бас киімі біздің қазір өзіміздің сәукелемізге жақын мінекей қарап отырсаңыздар формасы ә, жаңағы үш жағы жіңішке үшкірленіп келеді да біздің сәукелегімізге ұқсап кетеді енді мынау кемел ақышев атамыз осы бас киімдерді зерттегенде зерттеу ә, деректеріне қарап қар, қарасаңыз жалпы сол кездерде ер адамдардың бас киіміде биік болған деседі алпыстан жетпіс сантиметрге дейін биіктік биіктікте болған ол жәнегі неге ол биік деп а, а, себебіне жүгінетін болса ол жаңеғы тәңірлікке жақындықты білдіреді екен содан кейін а, бір тұтастықты және сол адамның мәртебесін көрсетеді екен да бас киімнің биік болуы мысалы анау ес қорғаннан табылған алтын адамның бас киімін алып қарасаңыздада биік өзінің жәңегі әдемі алтындармен апталған ол жәнегі басқа ә, сүйектері шіріңкіреп қалса да мысалы алтын адамның сол бас киімі сол қалпында сақталып қалған деседі енді тамрис ханшайымның киген мінекей ұқсайды ә, мысалы бас киімдерінің өздері биік болған ол кездерде сол ханшайымның жәнегі ә, мәртебесін көрсетіп тұр деген сол сөз мысалы алтынмен аптап күміспен қаптап әшекейлеп отырып киетін болған әйгілі ақын этнограф мәшһүр жүсіп көпейұлының жазбаларында 18ші ғасырдың келесі туралы қызықты деректер жазылған сол замандарда байлардың дәулеттілігі ұзатылған қыздың басына киген келесімен өлшенген қалың малдың құнын орап кететіндей дүние болған анау мынау сәукеле еместігін байқап отырмыз ғой жасау сол таңдап алынған қолшеберлері істейді оны зерделейді әйелдер әйелдер әйелдердің аналарымыздың ішінде оны жәнегі алтынмен аптайды күміспенен қаптайды төбесіне үкісін тағады содын сән салтанатымен қызды сәукелесін кигізіп ұзатады сол жәнегі өзінің ұзатылып кетіп бара жатқан жағынан алдынан қайындар шығып сау кел сау кел деп жәнегі айғайлап шабатын көрінеді сонда мысалы сәукеленің шығу аталу себебі де содан деп жатады немесе Ә, сәуле деген сөзден шыққан дейді мысалы қызға өң беріп жарқыратып ә, сәуле сияқты арқашанда барған жеріне судай сіңіп ә, бақытты ә, отбасы болсын деген ниетте сол сәукелені кигізіп жібереді екен жалпы сәукелені енді басқа біреуге бермейді өзі киіп сәукелесін киіп келгеннен кейін және басына орамалын тартып сәукелесін әспеттеп сақтап қойып қоятын болған сәукеленің мұражайларда сақталған кезеңі 19-шы ғасырлардан бастау алады бұған қарап қазақта сәукеле болмады деген сөз емес алайда ол кездегі сәукелелердің түпнұсқасы сақталмаған дейді зерттеушілер десек қызықты деректер көп мәселен көне грек жазбалардағы бас киімдер мен алтын адамның бас киімінің ұқсастығын айтпағанда қимақ кезеңіндегі ұшы сүйірленіп келетін шошақ бас киімдер де соның айғағы іспеттес жалпысы сәукеленің енді жаңағы бет моншағы бар деген сияқты мұның ә, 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 алды бар мысалы біз енді оңтүстік дейміз солтүстік дейміз шығыс дейміз батыс дейміз ә, оң сол дейміз сол сияқты бұның да мінекей алды бар арты бар оңы бар солы бар төбесінде әдемі төбесі бар төбесінде Ә, сәйкестіріп тағатын жәнегі көз тимес үшін үкі тағып қояды енді ол бұл моншақтармен әспеттеудің өзінің мағанасы және тіл көзден пәле хала жаладан сақтасын деген өзіміздің ырымдарымыз бар ғой, ғой? ғой, ғой мысалы адамның көзі түссе ол әдемі оймақ ауыз күлімкөз жәңегі келін болып келе жатқан қызға емес сол моншаққа түссін үкісіне түссін деген сияқты мағаналарды білдіреді енді оның жәнегі сыртына желегін жауып желек ол көрік беріп тұру үшін және ұзатылып бара қыздың сән салтанат ретінде жарасын етіп тігіледі күні бүгінде сәукелені жаңа түскен келін немесе сахналық киім ретіне қыз келіншектер қолданса алайда халқымыздың бас киімді киелі санағандықтан оны қолдан қолға бермеу турасындағы тыйымдарының мән мағынасы тереңде жатыр Құлтар, сосын басымыздан бақ таймасын деген ниетте де жаңағы бас киімді киіп кей, ешкімге бермейді мысалы біреу өзіңіздің киіп жүрген бас киіміңізді біреуге берсеңіз өзіңіздің басыңыздағы бағыңызды біреуге бергеніңізде болыңыз деп те деп, де. мысалы қатаң сөздер айтып ескертіп жатады иә сондықтан жаңағы аталарымыз сондықтан да бас киімді біреуге беруге болмайды өйткені сол бас киімде сіздің бағыңыз тұруы мүмкін қазіргі қазіргі заман енді сол бір ұстанымды ұстайтын адамдар бар жоқ деп айтуға болмайды көпке -көп, топырақ шаша алмаймыз сондықтан да ешкімге бермей үйіне жинап қоятын адамдар да бар енді кейбіреулері ағайын туысым жарайды осы бір бас киімді киіп тастасыншы ә, мен кеткенде басқа бір жерде қалып қояр деген іспетте ағайын туысына беріп жатады ма беріп жатады немесе өзінің көз тірісінде беріп үлестіріп жатады немесе жаңегы ол өмірден өтіп кеткеннен кейін қалып қойған киімдерін ешкімге бермей кейбіреулері отқа жағып жібереді жалпысы негізгі дұрысы сол деп ойлаймыз қазақ әйелінің басына орап кетін келесі ұлттық бас киімдердің бірі кимешек тарихына зер салсақ бастауы тереңнен нәр алады сонау ғұн бабаларымыздың әйелдері шошақ бөрікке ұқсас орамалды басына орап жүргендеріне тарихи деректер дәлел тіпті қазақ жерінде көне тарихтан сыр шертетін балбал тастарда да кимешек киген әйел бейнесінің тасқа қашалғаны кимешек үлгісінің айқын дәлелдері болса керек мынау Ә, түрік ғалымдарының зерттеу бойынша төртінші ғасырда жалпысы кеймешекті тасқа қашап салып кеткендігін қазіргі заманда айтып жатыр сонда 4 төртінші ғасырдан бастау алғандығы белгілі болып отыр негізі ислам дініне ә, мұның кимешектің кір... кіргені кіргені сегізінші ғасырлардың басы деп отыр кимешек ә, біздің қазақ үшін ол таптырмас байлық ә, ар ұятты қорғайтын жаулық кезінде біздің ұлы даладағы ата бабаларымыз хандар мен билеріміз сұлтандарымыз бахадыр батырларымыз әулиелер мен барлығы осы кимешектің астынан омырауды еміп сол кимешектің асында туып өскен құтты мекен деп айтуымызға болады кимешек өткен ғасырдың отызыншы жылдарына дейінгі тұрмысқа шыққан қазақ әйелдерінің тұрақты бас киімі болған ертеректе жаңа түскен келінге кимешек кигізу дәстүрі де болған келіннің енесі арнайы ас беруді ұйымдастырып сол ауылдың әйелдерін шақырған алғашқы сәби дүниеге келгенде әулетке тұңғыш ұрпақ әкелгені үшін қуанышпен аталып өтіледі басындағы орамалын шешкізіп кимешек кигізген ал екінші бала туылған соң кимешектің үстіне шылауыш яғни жаулық байлаған қазақ салтта бұл келінді келесі кезеңге өткізу дегенді білдіреді енді кимешектен кейін жәнегі ақ жаулық дейміз шылауыш дейміз неге шылауыш деп атаған яғни шылауыш ол үлкен төртбұрышты ақ матадан болған яғни оның шеттерін жәнегі машиналар және жіптермен тігіп сырып тігіп қоятын болған сосын кейін шылауыштың үш үшбұрыштап әдемілеп мынандай өрнектермен сырып тігетін болған ол жаңағы шылауыштың ұшын білдіріп тұратын болған шылауышты енді біздің өзіміздің көзіміз көрді аналарымыз шылауышты киген кезде жаңағы кимешекті кигеннен кейін шылаушын енді бір жерге баратын кезде шылауышын киеді сол кездерде жаңағы төртбұрыш матаны арнайы бүктеп басына киюге ыңғайлап сол жәңегі қосындысына күміс түйрегіштер қадайтын болған содан кейін маңдайына екі жанына және сондай күміс түйрегіштермен әспеттеп тағып той томалақтарға әдемі шұлауышын аппақ қылып киіп баратын болған мінекі енді ол ә, шұлауышты ерте және жәңегі жаугершілік замандарында жарақаттанған жауынгерлерге де қолдана білді енді бір аңғыздарда кездеседі және жәңегі сол кездерде енді кездейсоқ жаугершілік замандарда өмірден өтіп кететін адамдарға ақырет ретінде де қолданған дейді сондықтан да біздің ә, осы шылауышымыз бен кимешегіміз өте қасиетті бас киімдердің бірі жалпысы бұл енді ә, шылауыш әжелердің алтын тәжі деп атауымызға болады ежелгі кимешектердің айырмашылығын айтайын ежелгі кимешектердің матасы қалың болған өте қалың болған жәнегі ә, суықта суық өткізбейтіндей аптап ыстықта ыстық өткізбейтіндей адамның түрі көрінбейтіндей сондай қалың матадан тігілген да ол сондықтан да оның жәнегі беріктігі оның а, сапалығы ерекше болған аппақ ал қазіргі ә, тігіліп жүрген ә, ә, кимешектер мен шылауыштың енді жұқа маталармен көбінде тігеді да мысалы мысалы кейбір ы ә, кейбір жаулықтардан оның ар жағындағы киімінің үлгісі көрініп тұрады ә, күннің сәулесі түскенде көрініп тұрады деген сияқты сондықтан да енді қазіргі заманға сай ыстыққа кішкене жеңіл болатындай етіп тігіп істеп киіп жатыр ғой кей деректерде кемешек кестесіне қарай үш түрге бөлінген соған қарап оның жас шамасын білген кемешектегі адам жүзін көрсететін ойықтың шеті ақ түсті болса әжелер сары болса орта жастағылар қызылдысын жас келіншектер киген кемешек ұзындығына қарай төрт түрге бөлінген арқа жабар бел жабар қыл қылта шалай, одан кейін өкше қағар дейді кимешектің үстінен күндік киетін күндік дегеніміз ол осындай бас киім оның матасы 15 метр 20 метрге дейін жететін кейбір кезде 20 метрден да асатын өнертану ғылымдарының профессоры Сабыркүл асанованың қазақтың ұлттық киімдері және қолөнері еңбегінде кимешектің ең ежелгі түрі орама кемешек деп аталған оны 19 тоғызыншы ғасырдың шы 30 жылдары киген ал 20-шы ғасыр басында оның өзге пішіні пайда болған бертін келе аталған құндылығымыздың тұр сипаты сан түрлі өзгеріске ұшыраған аналарымыздың киген кимешектері ерте кездерде алыстан қарағанда жарқырап бір әдемі бір өзіне жарасымды ақ жаулықты сол лауылдың анасы екенін білдіріп тұратын болған енді ондай ә, киімешектерді қазір біз ә, көріп жүрген жоқпыз қазір киімешектер заманауи түрде әспеттеліп тігіліп жатыр дегенмен де ол кездерде де бір асыл ә, жіптермен моншақталып тігілсе қазірде де ә, арзан моншақтармен Әс, а, апталып тігіліп жатқан жоқ қазірде жақсы жақсы кимешектерді өздері жарқыратып өздеріне сай етіп киіп жүрген аналарды көріп жүрміз жалпы кимешектің күні бүгінде 16 алты болса соның 12 екісі қазақстан республикасының мемлекеттік музей қорында сақталған қорыта айтқанда қазақ қолөнер бұйымдарының құнды қазынасын қолданысқа кеңінен енгізе білсек дін мен дәстүріміз сабақтастығын нығайтып отарымыз мол болатыны анық